Саламатсыздар ма, құрметті көрермен, және ОБТ-да математика таңдаған мектеп бітіруші түлектер. Бүгінгі есебіміз ОБТ кітапшасынан алынған, ол былай делінеді. Тікбұрышты үшбұрыш беріледі екен. Тікбұрышты үшбұрыштың гипотенузасына биіктік түсіріледі. Ол биіктігіміз берілген гипотенузаның 15 және 20 сантиметр бөліктерге бөледі екен. Содан бізге табу керек екен катеттерін, яғни А-ны табу керек, сонымен бірге С-ны табуымыз қажет. Ал енді осы есепті шығарып көрейік. Ол үшін бізге өзі тікбұрышты үшбұрыш берген биіктік міндетті түрде біздің тікбұрышты үшбұрышымызды 1 және 2 тікбұрышты үшбұрыштарға бөледі екен. Біз осыны пайдаланамыз. Сондықтан бірінші тікбұрышты үшбұрыш бойынша Пифагор теоремасын қолданамын. Бұл жерден h квадрат табайын. H квадрат тең гипотенузаның квадратынан 15-дің квадратын алып тастаймын. Бұл деген сөзім А квадрат алып тастаймын, 15-дің квадраты 225 деген сөзді білдіреді. Ал енді екінші тікбұрышты үшбұрыштың бұл жерден де h квадрат табамын. H квадрат тең гипотенузаның квадратынан алып тастаймын 20-ның квадратын. Гипотенуза бұл жерде v квадрат, алып тастаймын 20-ның квадраты 400. Енді барлығы мынау тұрған h квадрат пен мынау тұрған h квадрат бір ғана тікбұрышты үшбұрыштың биіктігі болғандықтан мен мынаның сол жақтарын теңестіре аламын. Сонда h квадратқа h квадратты теңестіремін. Теңестірген уақытта мен мына тұрған оң жағында теңестіре аламын деген сөзді білдіреді. Енді теңестіріп көрейік. А-ның квадраты алып тастаймын 225 тең болады b квадрат алып тастаймын 400. Енді белгіліні бір жағына, белгісіздерін бір жағына жинақтап алайық. Белгіліні бір жағына, белгісіздерін бір жағына жинақтап алайық. А квадрат, оның қасына b квадрат өтеді. Қарама-қарсы b квадрат тең минус 400-ге қосамын 225-ті. Бұл болады минус 175 болады екен. Осымен бұл тоқтайды, себебі бізде екі белгісіз болып тұр. Ал енді екінші жасайтын амалымыз мынау тұрған тікбұрышты үшбұрыштың сыртқы тікбұрышты үшбұрыштың гипотенузасының мәнін есептеп қояйық. С-ның мәні 15-ге 20-ны қосамын 35. Бізге қазір осы керек. Осы негізгі тікбұрышты үшбұрыш бойынша Пифагор теоремасын қолданамын. Ол былай дейді. Катеттердің квадраттарының қосындысы гипотенузаның квадратына тең. Сонда 35-дің квадраты тең екен. Ал 35-дің квадраты дегенім 1225-ге тең. Енді осы бір өрнектерді тиянақтап алайық. Бізде не шықты соны көрейік. Жүйеге келтіріп қойайын. А квадрат алып тастаймын b квадрат тең минус 175 деген сан бар. Ары қарай А квадрат қосамын b квадрат тең 1225 деген сан бар. Енді жүйеге келтіріп алдық. Жүйеде бізден екінші дәрежелі екі айнымалысы бар теңдеулер жүйесі пайда болды. Бұны шешу үшін мен қосу амалын пайдаланайын. Сонда 1а квадратқа 1а квадратты қосам 2а квадрат болады. b квадрат пен b квадрат жойылып кетеді. Минус 175-ге 1225 қосқан кезде 1050 деген сан шығады. 1050. Енді а квадраттың өзін тауып көрейін. А квадратты табу үшін белгілі санды белгісінің алдына коэффициентке бөлемін. 1050-ді бөлемін 2-ге. Бұл болады 525 деген сан шығады. 525. Енді мен а квадрат таптым, маған а-ның өзін табу керек есепте. Сондықтан квадраттан құтылудың амалы ол түбірге салу. 525-ті түбірге саламын. 525. Енді 525 қалай түбірден шығады, соны біліп алайық. 525-ті соңғы екі цифр 25-пен аяқталғандықтан 25-ге бөліп жіберемін. 25-ге бөлемін 21-ден келді. Міне 21. Сонда 525-ті мен былай жазсам болады екен. 25 көбейтемін 21. Тең болады бұл жерден 25-тен 5 шығады, ал түбірдің ішіне 21 қап кетеді.
Сонда аның мәні 5 түбірәсі 21 шықты. Ал енді тағы да бір табу керек бар, бізге бұның мәнін табу керек. Ол үшін мына тұрған теңдеулер жүйесін кез келгеніне қойсақ, бізден b квадраттың мәні шығу керек екен. Сонымен a квадрат алып тастаймын b квадрат тең 175 деген өрнектің, осы тұрған өрнектің орнына a-ның мәнін қою арқылы мен b-ны табамын. Сонда a квадраттың орнына мен 525 қоямын. 525 азайтамын b квадрат тең 175. Енді b квадратты табу үшін 525-ке қосамын, 175 қосамын. Сонда b квадраттың мәні шығады. b квадраттың тең 700 шығады. Енді бұның мәнін өзін табу үшін квадраттан құтылудың амалы түбірге салу. 700-ді түбірге саламын. Бұл енді ешқандай санның көбейтіс ретінде жазбаймыз. Бұны 7 көбейтемін 100 деп алсақ болады. Сонда 100-ден түбірден 10 шығар, ал 7-ден түбірден шықпай қалып кетеді. Сонда a-ның мәні, яғни тікбұрышты үшбұрыштың катетінің мәні 5 түбірәсті 21 болды, ал b-ның мәні 10 түбірәсті 7 деген санға тең болды екен. Міне, құрметті көрермен, ұбт-ның бір есебі осылай талқыланды. Қош, сау болыңыздар.